кейін алла тағала бізге дұға туралы мағынаны айтуды қалады рамазан айында аллаға өте көп сыйынып дұға жасауымыз үшін осы аяттардан кейін мынандай бір әдемі аят келді уа пайғамбар егер сенен құлдарым мен жайында сұраса егер сенен құлдарым мен жайында сұраса көптеген аяттарда құранды мағынасын оқып жүргенде көрген шығарсыздар егер сенен сұраса былай деп айт деген тіркесті егер сенен сұраса былай деп айт бұл аятта былай деп айт деген жоқ бірден өзі жауап береді алла тағала бұл не деген сөз мен құлымның арасына тозаң салмағандай дәнекер керек жоқ ешкім абсолютті түрде тіпті -түр пайғамбар салаллаху хиаламнң өзіне былай деп айт деп айтпағаны былай тұра тұр дегені өйткені әрбір құл алла тағаламен өз алдында екі арада сондай бір таза иманның шынайы бір ықыласпен қарым қатынас орнатуын қалайды сөйтіп алла тағала оны өзінен басқа нәрсеге тәуелді болуын қаламайды сол үшін егер сенден құлдарым мен жайында сұраса, сұрасашынымен де мен өте жақынмын деп алла тағала баяндайды өте жақынмын дегені біз үшін керекті мағынасы қандай раббымыз деп сұрасақ оны өзі тәпсірлейді Ужибу маған сыйынушы адамның маған сыйынып отқан кезінде дұғасына жауап беремін дейді жақындықты көрдіңіз ғой дұға деген сөз өзі кәдімгі тілдік мағынасы шақыру сөйтіп сіз раббыңызды шақырған кезде раббым деп алла тағала өте жақынмын дұғаңызға жауап беремін дейді тек шартым бар дейді шарт болу керек өйткені тәрбие жүзеге асады да шартпен ол шартыңыз қандай деп раббымыздан сұрасақ фәлсти құлдарым да маған жауап берсін мен шақырған кезде ей э, иман келтіргендер намаз оқыңдар деп шақырған кезімде жауап берсін ей э, иман келтіргендер арам нәрсеге жақындамаңдар деген кезімде жауап берсін ей э, иман келтіргендер ата анаңа туфдеме деп айтқан кезімде жауап берсін ей э, иман келтіргендер әйелдеріңмен жақсы қарым қатынаста да болыңдар деген аятыма жауап берсін ей ә, иман келтіргендер жетімнің малын жемеңдер ей ә, иман келтіргендер пара алмаңдар өсімге қарыз бермеңдер өсек айтпаңдар ғайбат қылмаңдар бір біріңді аңдымаңдар деген қаншама бұйрықтары құранның ішінде сол нәрселерге жауап берсін мен де жауап беремін дейді әділ ғой бұл нәрсені не үшін айтып отырық өйткені омар радала ану айтады мен қандай да бір нәрсені дұрыс істемей қалсам олар енді тақуалықтың көкесін аллаға көрсете білген адамдар ғой оның өзінің бойынан тауып тұрған қатесі жанағы ол біздің өмірде ол қателікті емес ол соны айтады мен бір нәрсені қате істесем соның әсерін әйелімнен көретінмін дейді күнде дұрыс болып жүрген әйелім үйіме барып қарасаң басқаша болып тұр дейді сол кезде мен оны сол нәрсемен байланыстыратынбыз дейді біз ол нәрсемен байланыстырмаймыз ғой ей саған не болған дейміз біз мынауың не дегендей нәрселер біз мүлде заңдылықтарды түсініп жатқан жоқпыз не болып жатқанын омар айтады сол нәрсемнің әсерінен әйелімнің қисық мінезінен байқап қаламын немесе көлігімнен байқайтым дейді көлігім жүрмей қалған кезде біз көлік жүрмесе оны тепкілеп жаңағы итаяқ деп оны неше түрлі сөздерге баруымыз мүмкін да міне соның бәрі алланы дұрыс танымағандығымыздан да сондықтан да дұрыс танымау деген нәрсе де өте жаңағы зиянды нәрсе болғандықтан алла тағала мына шартын қойған кезде шартты былай қойған қойғанолар да маған жауап берсін уа пайғамбар жеткіз құлдарыма олар маған жауап берсін мен шақырған кезде мен және маған дұрыс иман келтірсін сенді ма маған менен сұрасын бүгін маған сеніп ертең ана жақта бір орыстың кемпіріне барып жүрмесін бүгін менен сұрап ертең ана жақта жұлдыздармен ашатын біреуге барып жүрмесін менен сұрап көңілі қалған кезде дұғасына жауап бермей әдейі сынап жатқан кезімде кешіктіріп барып анау жаңағы феншуді алып келіп жүрмесін иман келтірдің ба маған дейді алла тағала жан жаққа жалтақтамай тұрақты бол дейді араластырма дейді маған басқа нәрселерді мен ешқашан қосылмаймын дейді ол нәрселеріңе ешқашан қосылмаймын дейді ол нәрсеге сондықтан құрметті жамағат иманның тазалығы деген ұғым бар оны бізге түсіндіріп отқан құран иманның тазалығы ол таухид жанның тазалығы ол тақуалық осы иман мен тақуалық болған жерге алланың бермейтін нәрсесі жоқ дүниеде де ақыретте де